Қаңтар оқиғасы кезінде бүлікшілер билікті басып алмақ болды. Бұл жайында бүгін мәжілісте өткен отырыста бас прокурор мәлімдеді. Бергасловтың айтуынша мұндай іс-қимылдар терроризм актісі ретінде бағаланады. Қаңтар қасіретіне қатысты тың деректер айтылған жиында бас прокурор шағын бейнероликті ел назарына ұсынды. Қаңтардағы шеруге ел бойынша жалпы 50 мың адам шықты. Күшті құрылымдар наразылық акциясы жаппай тәртіпсіздікке ұласқандықтан қару қолдануға мәжбүр болыпты. Әріптесім Оразай Нұртай оқиға хронологиясын тағы бір шолып шықты. Жыл басында Маңғыстау облысындағы наразылық акциясын қолдаған азаматтар алаңға шығып, елдің бірқатар өңірінде бейбіт шерулер басталды. Бас прокуратураның мәліметінше, бір Алматының өзінде 30 мың адам жиналған. Олардың талаптары орындалғанмен халық алаңнан кетпей, бейбіт шеру жаппай тәртіпсіздікпен қан төгіске ұласты. 4-ші және 5-ші қаңтарда азаматтар жиын агрессивті топқа айналып, 11 аймақта зорлық-зомбылық сатысына өтті. Ұйымдастырушылар айқын жоспармен әрекет етті. WhatsApp және Telegram арқылы топтың жиналуы мен қозғаласын үйлестірді. Олар көп адамдарды жинап, алып арматура, таяқ, тас, молотов көкелімен қаруландырды. Кейіннен топтың бір бөлігі дүкендерді қиратып, танауға кірісті. 20 мыңға жуық адам мемлекеттік нысандарға шабуыл жасады. Дүрбелеңді басуға шыққан құқық қорғау органдары мен әскерилерді соққыға жығып, тіпті оларға қарсы қару қолданды. Салдарынан 3,5 мыңға жуық қызметкер түрлі дене жарақатын алып, 19-ы қаза тапты. Бас прокуратураның мәліметінше, сол кезде 2891 қару мен 60 мың оқ дәрі ұрланған. Заңды талаптарға бағынбай қарсылық көрсетілді. Соның өзінде полиция ешқандай күш қолдау шарасын қолданған жоқ. Бұл жағдайды пайдаланып, мыңдаған бүлікшілер полицияға шабуыл жасады. Олардың жоғарғы деңгейді дайындығы және ұйымшалдығы байқалды. 3 мыңнан астам полиция мен әскери қызметшілер жарақат алды. Көптеген қызметкерлер әлі де ем алуда. Айтып кету керек, біразы өкінішке орай қазір денсаулығына байланысты болашақта біздің қатарымызда қызметтерін жалғастыра алмайды. Бас прокуратураның мәліметінше, дүрбелеңді лаңкестер өз пайдасына шешуді көздеп, халықты араңдатып, қылмыстық істерге итермелеген. Осылайша билікті күшпен тартып алу әрекеттері де анық байқалыпты. Парламент мәжілісінің жалпы отырысына қатысқан заңгер Айман Омарова да қаңтар оқиғасына баға беріп, ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының көмегі ғана жағдайдың тұрақталуына септігін тигізгенін айтты. Я была 5 января. Мен қаңтардың 5-і Алматыдағы митингіде болдым. Ондағы жағдайды өз көзіммен көрдім. Сіздердің ойыңызша бейбіт шеруге шыққан адам қару-жарақ ұстай ма? Қару дүкендерін тонап, полиция қызметкерлеріне бейбіт тұрғындарға да оқ жаудыра ма? Шеруге шықтық дегендер қайда бара жатқандарын өздері де білмеді. Президенттің нақты шешімдері бұл бейберекетті тоқтата алды. Осылайша мемлекеттілікті сақтап қалды. Тоқаевтың билікке келуімен халықтың сенім орталығы құрылып, басқа да саяси реформалар жүргізіле бастады. Отырыста бас прокурор қаңтар оқиғасына қатысты барлық сұрақтарға жауап беруге дайын екенін және Қазақстан өзінің тәуелсіздігінде мұндай қатыгездікке алғаш рет тап болғанын айтты. Ресми мәлімет бойынша дүрбелеңге қатысты 3770 қылмыстық іс қозғалған. Оразай Нұртай, Алматы телеарнасы.